Өзге де тақырыптарға ойсақ, жыл басынан елімізде мыңға жоқ көлік ұрланған. Оның ішінде 800-ге жоғы табылып, заңды иелеріне қайтарылды. Өзгенің көлігін қолды қылумен айналысып келген 19 қылмыстық топ ұсталды. Қазір олардың алыс жақын шет елдерде сыбайластарының бар жоғы анықталып жатыр. Елге көліктер көбіне Ресей Федерациясынан жеткізіледі. Осыған байланысты Ішкі істер министрлігі ТМД елдерінің құқық қорғау органдарымен бірлесе жұмыс істеп жатыр. Еш уақытта автокөлікті есігін ашық және кілтімен қалдырмаңыз. Көлікті түнде тұраққа қойғанда гаражды немесе күзетілетін тұрақты пайдаланыңыз. Қылмыскер сіздің көлігіңізді тез иемденбеу үшін тиісті шаралар қабылдаңыз. Оны электронды және механикалық ұрлыққа қарсы құрылғымен және GPS маяктары бар ұрлыққа қарсы кешендермен жабдықтаңыз. Бірлескен жұмыстың нәтижесінде ұрланған 50-ден астам темір тұлпар ТМД аумағынан табылып, біздің елде жүрген 200-ге жуық автокөлік иелеріне қайтарылды.